Куәлік парыз. Жерлеу біткеннен кейін жерлеуге қатысқан жұрт қаза шыққан үйге қайтадан көңіл айтуға кеткенде, моланың басында жаназашымен бірге ақы есінен бір адам қалып куәлік береді. Жаназашының куәлігі. Жерлеу біткеннен кейін Құран түсіруші: «О қасиетті күлкөмнің аруағы, міне сен түзген дене мүрдеге айналып, асыл бейнең елеске айналған сәтті әспеттейтін парыз тәмамдалды. Қасымда ошағыңның отын сөндірмейтін тұқымың отыр. Берік отыр. Шаңырақ шайқалмай, ұрпақтан ұрпаққа кететініне кәміл сендіріп бекем отыр. Қорғап қорша, желеп жебе, ұрпағыңдікі серт, меннен куәлік, өмін» деп аруақтың алдында куәлікке тұрады. Ақы иесінің куәлігі. Жерлеу біткеннен кейін Құран түсірушінің көз алдында: «О қадірменді бабамыз күлкөмнің аруағы, қара шаңырақтың иесі болып қалдым. Бейнең жүрегімде, әруағың жанымда, сен жағып кеткен ошақта от сөнбейді, шаңырақ шайқалмайды. Есіміңе кір келтірмеймін, сертіме жаназашы куә. Аруағыңа басымды иіп тағзым етем, сертімді қабыл ал, өмін» деп ақы иесінен бір адам Құдай мен аруақтың алдында серт береді. Сертті шаңырақ тозып, дастархан түгесіліп, ұрпақ шашылып кетпес үшін береді. Куәліктен кейін жаназашы сол үйдің ақылгөй адамына айналады. Жаназашының ақылгөйге айналуы Тәңір дінінің басқа діндерге ұқсамайтын ерекше заңдылығы, адамгершілікке бағытталған ұстаны. Жаназа шығар қазақтың Тәңір дінінің ұстандарын ұмытпай шығар. Басу айту. Мәйітті жерлеп болғаннан кейін жақындары Тәңір дінінің ұстандары бойынша жерлеу рәсіміне ешқашан қатыспайтын қыз желең, абысын, ажын, қатын қалашпен тағы бір рет жылап, көрісіп көңіл айтады. Елдің бас көтерер адамы улығып, шулығып, жылап жатқандарға: «О қадірменді ағайын, асыл дене мәйіт болды, жарқын бейне көмескі тартты. Өмір бар да өлім бар, біреуге ұзақ, біреуге сәт. Ғұмырға ие болған күлкөмнің аруағын мазаламайық. Тыным сапсын, сүрілмей қалған өмірін ұрпағына берсін. Асылмай қалған биігінен ұрпағы ассын. Өмірден озғанның артынан өмірден озбақ жоқ. Сабырға келейік. Сабыр ағайын, сабыр» деп басу айтады. Бұл сөзді әркім қоштап, бір-біріне басу айтып, сабырға шақырады. Басу айтылып, көпшілік сабырға келгеннен кейін қазаға жиналған жұртты жерлеу рәсіміне арналған құдайы тамақтан ауыз тиюге шақырады. Тоқтар Бейсенбинов, Ақиқат кітабы, 302 бет.